қайырлы күн. Бүгін мен сіздерге ежелгі қазақтан келе жатқан дастарханымыздан осы күнге дейін түспеген май сөк пен женттің жасалуын сіздерге айтып беремін, және сіздерге жасап көрсетемін. Май сөкті жасау үшін біз сөк аламыз. Ол сөкті салқын сумен жуып алғаннан кейін кішкене ғана тұз араластырып, қайнамаған ысқылтым суға салып қойып бұқтырамыз. Біраз уақыт өткеннен кейін сөк бұғып, жұмсарған кезде алып, жұмсақ шүберекпен жайып, оны кептіреміз ығалынан. Сөйтіп оның құрамына май, қант қосып, май сөкті дайындаймыз. Сәл салқындағаннан кейін кез келген пішінде оны дастарханға қоюымызға болады. Енді бұл жентті сөктен, бидайдан, күріштің аусағынан жасайды талқанды. Сол талқанға біз сары май араластырамыз, қант араластырып, өз мөлшеріне келгенше әбден дәмін келтіріп, бұны да солай қалаған пішінімізбен дастарханымызға қоюымызға болады. Бұл май сөк пен жент ежелден келе жатыр. Қазақ халқының байырғы дастарханның асы әлі күнге дейін біздің дастарханымыздан кеткен жоқ. Қазір мен сіздерге соны жасап көрсетемін.